Қазақстан менен Қытайда логистикалық борборлорды өніктіру, бұл Транскаспий элералық транспорттық маршруты бойынша жүкташуының қошымша көлемін тартуға мүмкіндік береді. Бүгін Сенатта депутаттар коридорды өніктіру бойынша екі үлкенің үкіметтерінің ортосындағы келішімді ратификациялашты. Документ автоуна, теміржол және деңіз транспортын атай-жалу пайдалануға және жүктерді ташу үшін жағымды шарттарды түзуге мүмкіндік береді. Қытай менен дағы бері ратификацияланған мақұлдашу Қытай және Европаның ортосындағы контейнерлік поездер жағынан орто коридорды өніктіруге де тиешелі. Ал Транскаспий бағыты бойынша жүк ташуулардың жылдық көлемін болжолдо нугамтайт. Бул эки өлкөнүн ортосундагы транспорттук операциялардын туруктуу системасын түзөт. Ошондой эле келишим маалымат алмашуу жана эки өлкөнүн аймагындагы поезддердин жүрүшүнө көз салуу аркылуу транспорттун коопсуздугун жогорулатат. В 2023 году объем контейнерных перевозок по транскаспийскому маршруту составил 2023 жылы Транскаспий бағыты бойынша контейнердік ташулардың көлемі 20,15,020 фунт эквивалентті түзген. Белгілі кетсек, өз-өздегі жылдың 4 айының жиынтығыменен бұл қаттамдағы контейнердік жүк ташу өткен жылдың ұшыл мезгіліне салыстырмалы 70% өсті. Бұл ұлытты өсіш еларалық транспорттық және логистикалық шынжырлардағы аталған қаттамның ролының өсіп жатқанын көрсетіп, аталған мақұлдашуының актуалдылығын жоғарылатады. Дагы бир келишим Казакстан менен Кытайдын ортосундагы автотранспорт үчүн ыңгайлуу шарттарды түзөт. Анда айдоочуларга жана транспортко карата талаптар, ошондой эле камсыздандыруу, салык салуу, өткөрүү пункттарындагы көзөмөл маселелери жөнгө салынат. Эң негизгиси документ мамлекеттердин аймактарына терең баруу мүмкүнчүлүгүн караган нормаларды жөнгө салат. Ушундай жол менен Казакстандын автотранспортчулары Кытайдын ири шаарларына жана эл аралык деңиз портторуна жете алышат. Ошондой эле парламент түрк мамлекеттер уюмуна мүчө өлкөлөрдүн өкмөттөрүнүн ортосундагы эл аралык аралаш жүк ташуу жөнүндө мақұлдашуну ратификациялады. Бардық документтер мамлекет башшыға қол қоюға жөнелтілді.